Президенттікке кандидат Салтанат Тұрсынбекова үгіт-насихат науқанымен Қостанайға барды. Ол қаладағы нөмірі 4-ші емханаға соғып, медициналық мекеменің бүгінгі жай-күйімен танысты. Емделушілермен тілдесіп, мәселелерін тыңдады. Сондай-ақ емхана қызметкерлерімен де кездесу өткізіп, сайлау алды бағдарламасын таныстырды. Жалпы бұл емхана 80 мың адамға шақталған. Қазір 70 мыңға жуық тұрғын ғана тіркелген. Дәрігерлер күнінде 1 мың науқасты қабылдай алады. Әуежайдан бірден 4-ші поликлиникаға келіп отырмыз. Неге десеңіздер, бұл жерде ең бірінші халыққа қызмет, медициналық қызмет көрсету сапасын білгіміз келді. Халықтың қандай мұңы бар, қандай бізге айтар ескертулері бар.